ұлттық қазына ел болашағы. Өз тарихын терең ұғынып, ұлттық құндылықтарын шын бағалай білетін халықтың ғана болашағы мәңгі болмақ. Бүгінгі алпауыт жаһандану дәуірінде кез келген ұлтты сақтап қалатын дүниелер сол ұлттың төл тарихы, мәдениеті мен тілі екені анық. Бұл жөнінде Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақаласында кеңістік барлық нәрсенің, ал уақыт бүкіл оқиғаның өлшемі. Уақыт пен кеңістіктің көгішегі тоғысқан кезде ұлт тарихы басталады деген болатын. Сондай-ақ ұлы даланың әрбір қыры, оның әуелден бүгінгі күнге дейінгі халқының терең тарихы мен бай мәдениетінің куәсі екендігі және оны жаңғырту әлемдік өркениет үшін ерекше маңызды екендігін атап көрсетті. Тарихи орындарда жүргізілген көптеген археологиялық экспедициялардың жұмыстары нәтижесінде жинақталған палеолит кезеңінен басталған тарихи құндылықтар топтастырылған. Ұлттық құндылықтар жайлы айта беретін болсақ, шегі жоқ. Қазақ оюлары, қазақ тілі, қазақ халқы, қазақтың құндылықтары десе, ең алғаш ойымызға өз еліміздің өзіне тән белгісі, нышаны келеді. Әлем қазақ елін осы оюымен, оюлы домбырасымен және оюлы көк туымен таниды. Ұлт қорғаны ол отаншылдық пен жаны құмар азаматтар. Отан отбасыдан басталады демекші, отаншылдықты бала кезінен бойға сіңіру аса маңызды істердің бірі. Жас ұрпақты тәрбиелеуде ата-бабаларымыздан келе жатқан ұлттық тәрбие үлгісін ұғындырып, мәдениетті, адамгершілігі мол, шығармашылық тұлға етіп тәрбиелеу бұл қазіргі таңда өмір талабы және қоғам қажеттілігі.